Біліп жүремінге қош келдіңіздер. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыздар. Сәлеметсіздер. Бүгін 27 қазан. Міне сіздерде мына жерде болады енді. Главный настройка жоғарыдан төменге болады. Осылай календарь дегенге басамыз. Қайда мен календарь? Жарайды, календарь дегенді басамыз, міне тұр. Так. Ертең, мысалы, 29-ында біреудің туған күні дейік. Не айт, не қоюға болады? Өзім фантазиямыз да жоқ. Так, плюске басам, менде біреудің туған күні емес. Жарайды, ортаққа мен берілейін. Так. Так, бауырым Кириллдің туған күні. Ұмытпау керек, в общем, ұмытпау. Ну, никак болмайды. Так. Ұят болар таңғы 9-дан. Так, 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 так. Міне осы жерде жарайды. Готов. 10-нан бастап 11-ге дейін ойнайды. Повторить етсін бе? Жоқ, қайталамай қойсын. Бірнеше местоположение қосуға болады. Перемещение, приглашение. Түсінбедім оны. Так, сохранить етеміз. Болды, бізге напоминание келеді. Осылай напоминание келген, жоғары жағында осылай келіп тұрады, будильник сияқты. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз.